Әуесқой командалар арасында футболдан қала кубогы өз мәресіне жетті. Жастар стадионда ақтық сынға түскен Қарасай мен Динамо командалары өз араларында мықтын анықтады. Кім чемпион болуға лайықты? Тілшіміз толықтырсын. Әуесқой командалар арасында ұйымдастырылған Петропавл қаласының кубогындағы соңғы кездесуде қос команданың ойыншылары да жеңістен дәмелі. Алайда бұл ойында фаворит Динамоның аяқтоп шеберлері. Төрешінің ысқырғы шалынысымен-ақ жасыл жейде киген динамошылар қарсыластарын қыспаққа алып, қақпаларына қауіпті соққылар бағыттады. Бірақ ойлары жүзеге аспады. Ақтық сынның екінші финалистері Қарасай командасының футболшылары босаңсымай қарымта шабуыл ұйымдастырды. Ойынның екінші минутында Вадим Попов соққы бағыттап есеп ашты. Қарсыластарының қақпасынан саңылау тапқан қарасайлықтар 5-ші минутта есепті еселей түсті. Бұл жолы голдың авторы Руслан Хазиев атанды. Ойының басында қателікке бой алдырған динамошылар шабуылдарына қарқын қосып, тізгінді өз қолдарына алды. Қарсыластарын тығырыққа тіреп, қауіпті сәттер туғызды. Кездесудің 29-ші минутында алға суырылып шыққан Роман Селиверстов есеп айырмасын қысқартты. Динамо ойыншыларына есепті теңестіруде айтарлықтай қиындық туғызған жоқ. 7 минуттан кейін 12-ші нөмірдегі Стас Богданов мергендік танытты. Есепті теңестіруге жол беріп қойған қарасайлықтар алға шығуға ұмтылғанымен іс-әрекеттерінен түк пайда шықпады. Керісінше қарсыластары Динамо командасы камбэк жасап, 37-ші минутта Роман Селиверстов дубльдің авторы атанды. Осы қарқымен бірінші таймда мәресіне жетті. Қос команда үзіліске 2-3 есеппен тарасты. Бірінші таймнан кейін есеп 2-3, ұтылып жатырмыз. Бірақ мұнымен ойын біткен жоқ. Алда әлі екінші 40 минут бар. Соңғы минуттарға дейін шабуылдап тырысамыз. Дегенмен де қарсыластарымыз мықты. Жеңімпазды уақыт көрсетеді. Екінші таймда қарасайлықтар еселерін қайтарғылары келгенмен қолдарынан келмеді. Күн суық болса да ойынды тамашалауға келген жанкүйерлердің өкінішіне орай екінші 40 минуттықта еш қақпаға гол соғылмады. Осы қарқынмен кездесуде өз мәресіне жетті. Қарсыласын 2-3 есеппен жеңген Динамо құрасы әуесқой командалар арасында ұйымдастырылған қала кубогының иегері атанды. Футбольный сезон у нас в этом году был очень насыщенный. Былғы футбол маусымы тартысты болды. Былтырғы жылы турнирге 8 команда қатысса, бұл 16 құрама өз бақтарын сынады. Осындай жарыстар еңбек демалысында жүргендер спортшылардың шеберлігін шыңдауына септеседі. Сонымен қатар өскелең ұрпақты да салауатты өмір салтын ұстануға шақырады. Сайыс қорытындысы бойынша жеңімпаздар мен жүлдегерлер диплом, медаль және де кубоктармен марапатталды. Риат Шони, Роман Куценко, муниципалдық телеарна.